Мені ең қатты таңғалдырған өз шәкірттерім ішіндегі ең үздік шәкіртім Ержігітпен таныстыратын боламын. Бұл кісі бұрын соңында мүлдем арбитражбен айналысып көрмеген, бірақ қазіргі уақытта жетістігі аз депозитпен өте үлкен табысқа жеткен болатын. Сол себепті мынандай мен өз шәкірттерім арасында сыйлықтар таратамын. Осындай смарт сағатты қазір ол кісіге сыйлайтын боламын. Олай болса, сол кісімен танысайық. Мен Ержігіт, Қапшағай қаласынан, жасым 30-да. Осы P2P арбитраж жайлы бұрыннан бері еститінмін, бірақ нақты үйрететін адам болмағаннан кейін білмедім ары қарай не істеп не қоятынымды. Бір күндері Инстаграмнан сіздің неңізді көріп, Мейірман мырзаның несін көріп, содан курс сатып алып оқыдық. Бір ай бойы оқу болды. Сабақ деген өте қызықты. Ең бастапқыда бізге арбитраж, P2P арбитраждың классикасын үйрете бастады. Одан кейінгі международкаға шықтық. Международкадан ең жақсы ұнады. Ең ұнағаны, жаңағы 160 мың теңгемен бір күнде 16 мың теңге пайда таптым. Сол өзіме қатты ұнап, және де кураторларға көп-көп рахмет. Олар біздің түсінбеген нәрселерімізді бірден жауап беріп, үйретіп, жол нұсқап бізге көрсетіп отырды. Сіздерге көп-көп рахмет. Өйстіп біздерге үйретіп, жол нұсқағандарыңызға. Сіздерге өзімнің жұмыстарымды көрсетейін. Екі биржада жұмыс жасадым. Мынау Binance. Мына істеген сделкаларым, сатып алып сатқаным. Қазір Bybit дегенін көрсетейін. Міне Bybitте. Бұндай сделкалар өте көп, астыға түсе береді. Осы сделкалар. Арзанға алып, қымбатқа сатып жатырмын. Мысалы, ол жасқа таңдамайды, кез келген адам үйреніп, осылай ақша таба алады.